Пеш ішінде ояну. Бейсен қала ішіндегі бір нан шығаратын зауыттың жұмысшысы. Жұмысын тиянақты әрі ұқыпты істейтін ол қашанда өз ісіне үлкен жауапкершілікпен қарап, неде болса табысының адалынан болғанын қалайтын. Зауыттан ең кеш шығатын да сол. Зауыттағы нан салатын үлкен пештің іші арагідік тазаланып тұрушы еді. Оны да көбіне көп Бейсен атқаратын. Айт мерекесінің соңғы күні. Ертесі күні нан шығарылуы керек. Бейсен тазалық жасап қайту үшін зауытқа барды. Ішке кіріп сыртқы есікті жапты. Жарықты қосты да пештің қақпағын ашып ішке кірді. Әдет бойынша таңғы 4-ке жақын бірді-екілі жұмысшылар да келе бастайтын. Келе сала тоқпен істейтін пештің түймелерін басатын. Сөйтіп олар қамырды илеп әзірлегенше пеште қызып дап-дайын тұрушы еді. Бейсен тазалыққа беріліп кетті. Дәл сол кезде зауыттың жас жұмысшыларының бірі Шыңғыс зауытқа қайта соқты. Сыртқы есікті ашқанда таңғалып, ой сұмдық, іштегі жарықты сөндіруді біреу ұмытып кеткен-ау шамасы деп ойлаған ол, барып ашық тұрған пештің есігін қолымен сәл итере салды. Шығып бара жатып жарықты сөндіріп кетуді де ұмытқан жоқ. Жарық сөнгенде Бейсен бірден пештің есігіне ұмтылды. Бірақ қайдан? Пештің қақпағы сырттан кілттеніп қалған болатын. Бар күшін сала айғайға басты. Пештің есігін ұрғылады. Бірақ қанша тепкілеп тоқпақтағанымен дауысының сыртқа естілуі мүмкін емес еді. Сырттан да тырс еткен пенде болмады. Төбе шашы түк тұрды. Жүрегі аузына тығылып аласұра бастады. Біршама уақыт өз-өзіне келе алмады. Демі аздап басылғанда сағатына қарады. Сағат түнгі 11-ден 5 минут кетіпті. Шамамен пешті қыздыруға 5 сағаттай уақыт қалыпты. Жағы қусырылып бір демде-ақ өліммен бетпе-бет келгендей болды. Қатты үрейге берілгені сонша көз алдына қорқынышты елестер келді. Алдымен денесін тер басады. Артынша қиналып демі жиілей береді. Пеш қызуымен қоса дене қызуы да бірте-бірте арта түскен сайын арта түседі. Денесіндегі майлардың барлығы ағып, еттер де тұрған бойы қызара бастамақ. Мүмкін бұлардың бәрі басталмай жатып-ақ жүрегі тоқтап қалар. Мүмкін сол сәтте жынданып кетер. Жынданып тұрып есі кете айғайлап күлетін шығар. Ай, кім біледі, мүмкін соның өзі де тәуір шығар. Жынданып кетсе, мынадай жанын жеген азапты ойлардан бірден арылар еді-ау. Ойына пештен күнделікті пісіп шығатын ып-ыстық нандар оралды. Сондағы ыстықты айтсайшы, ыстық өтпей жатып қолын тартып ала қоятын. Осы жолы сол нандардың орнына енді өзі пісетін болды. Бірнеше күн бұрын жұмысшылардың қарны ашып кішкене ғана қазанға тамақ жасаған еді. Бір уақытта байқамай әлгі қазанның қып-қызыл түбіне жалаң қолының тиіп кетпесі бар ма? Қара қошқылданып бірден ісіп ішіне су толып шыға келгені. Сонда бар болғаны екі-ақ саусағы күйіпті. Соның өзіне шыдай алмай ойбайлаған күйі қолын суық суға малып еді. Ал енді ше? Енді екі саусағы ғана емес, бүкіл денесі тырысып-бырысып күйіп жанбақ. Көз алдына кинолардағы жанған адамдар елестеді. Өз жайы олардан да қиынды. Өйткені бұл бірден жанып кету емес, бірте-бірте сезіне-сезіне жану. Терлеп-тепшіп, жындана айқайлап пештің іші ысы бастағандай дегбірі қашты. Құйқа тамыры шымырлап кетті. Жоқ, әлде есікті жапқан кісі пешті де қосып кетті ме екен? Мына ыстықтың бара-бара артқан несі? Ой тоба, күткен сәт қалай тез келді. Сағатына қарады. Сағат түнгі 1. Ой сұмдық, 2 сағат қалай тез өтті. Уақыт тура су секілді. Өміріңде бір су екен ғой, деді іштей. Қолымен қабырғаларды ұстап көрді. Жоға, денесінің ысығаны болмаса, пеш әлі суық екен. Біраз есін жиды. Үйін ойлады. Әйелі есіне түсті. Әйелі мен баласы елегізіп, уайымдай бастаған болуы керек. Үйден шығып бара жатып, неге ғана шеке басы тырысып әйеліне ұрысты екен. Өмірлік жолдасын сыйлап кішкене сыпайылау болып жүрсе қайтер еді. Баласы ше, оны да ұрғаны жөн болмады. О дүниеге барғанда олар үшін де Аллах алдында өзі жауап береді емес пе? Шіркін, ана бір жылдары әйелінің айтқанын тыңдай салуы керек еді. Әйелі оған, келсейші, екеуміз бірге намаз бастайық, деген еді. Бейсен оған, біраз қартаяйық та, деп қиқарлана жүре жауап қатқан. Кейін бүкіл бір өмірдің емес, қарттықтың ғана есебін беретіндей. Пеш тазалауға келе жатып, неге ғана мешітке бас сұқпады? Азаншы жүрек түкпірінен шыққан әуезді даусымен жұртты түнгі намазына шақырып, Алла тағаланың ұлылығына бас июге, соның алдына құлшылық етуге шақырып жатпап па еді? Тіпті болмағанда өлер алдындағы соңғы намазын оқып кетер еді. Мүмкін сол соңғы намазын Алла қабыл алып, басқа намаздарының есебін кешірер ме еді? Қап, қап, ақмақ басым-ай, деп басын төмпештеді. Әйтпесе, намаз оқыған адам қандай жақсы десейші. Қай намазын оқыса да, оның соңғы оқыған намазы болып есептелмей ме? Құдайдың алдына маңдайы сәждеге тиіп барады ғой. Негізі өзі де іштей қатты қалаушы еді. Бірақ қанша қалағанмен бір бітпейтін күйбең тіршілік оған жар бермегенді. Ал баласы ше? Баласы 7 жаста. Баласының тамағы мен киіміне қанша мән беріп шаң жуытпағанмен, оның теледидардан небір сойқандар мен арсыздықтарды көргеніне еш тыйым салып көрмепті. Одан да оған Алла мен пайғамбардың кім екенін үйретсеші. Ойына бірден өз балалық шағы оралды. Әр күні көз алдына елестеп өткендей болды. Бірақ қайсы бірін еске алмасын, ол күндерден қатты өкінетін күнәлар мен жиіркенішті қылықтар ғана қалыпты. Бар істеген күнәлары бүге-шүгесіне дейін есіне түсті. Демек, осының бәрі үшін Аллах алдына жауапқа тартылатыны сөзсіз еді. Осы сәт есіне бір нәрсе сап ете қалды. Атасы дәрет алатын су жоқта таза топыраққа тәйәмүм соғып намаз оқуға болады деуші еді. Бұл да сөйтті. Пеш ішіндегі таза тозаңмен дәретін алып тәйәмүм соғып намазға тұрды. Бәрі әбден шегіне жетіп үзілер шақта басқа кімге жалбарынсын? Негізі барлық намазда өзін осылай сезінуі керек еді. Өзін өмірінде тұңғыш рет жаратушымен тілдесіп тұрғандай сезінді. Бүкіл әлем атауының жаратушысына шын көңілмен шүкіршілік айтуды, бір ғана содан жәрдем тілеп, бір ғана соған арқа сүйеу керектігін, дұрыс адам болуды бар жан тәнімен сезінді. Шын ынта ықыласымен сәждеге бас қойды. Түптің түбінде бәрібір сол Құдай жаққа баратындығын естен шығармауы керек еді. Шаршаған сайын отырып тәубе қылды. Құдіреті шексіз Алла тағаладан кешірім тіледі. Тағдырдың талайымен тап-тар жерге қалай таңылып қалды десейші. Пеш ішінде отырғандығы есіне түскен сайын денесін тер жуып өтті. Ал Шыңғыс болса үйіне келе сала жастыққа бас қойған. Түн ортасы шошып оянды. Сағатқа қарады. Сағат үштен он бес кетіпті. Түс көріпті. Не деген қорқынышты түс десейші. Түсінде Бейсенді лаулаған от құшағында көрді. Мүмкін емес. Пештің есігін жапқан кезде ішінде Бейсен қалып қойған жоқ па екен? Киіне сала дереу көшеге жүгіре шықты. Екі өкпесін қолына ала тоқтамастан жан ұшыра жетті. Түнгі жұмысшылар әлі келе қоймаған кез. Есікті ашты, жарықты қосты. Бірден пештің есігіне жармасып, ішке дауыстады. Бейсен! Іштен ешқандай дауыс естілер емес. Бірнеше рет тағы да айқайлады. Бейсен болса, жылай-жылай екі көзі бұлаудай болып намаз оқып жатыр. Намазға беріліп тұңғиықтап кеткені сонша, тосынан ата талған кезде селк ете қалды. Мүмкін емес, құлағы шалыс естіген болу керек. Сірә ой қиялдың әсері шығар. Бірақ дауыс тағы да естілді. Біреу Бейсен деп шақыруын қояр емес. Пештің ішіндегі жарық та іске қосылды. Намазын аяқтап сәлем берген соң пештің есігіне қарай жүрді. Пештің есігінен үңіліп тұрған Шыңғысты көрді. Ішінен шықты. Өз көзіне өзі сенбеген Шыңғыс тұрған орнында қатты да қалды. Әлі сілейіп тұр. Қатты қорыққан Шыңғыстың тілі сен кімсің деуге ғана келді. Бейсеннің Шыңғысты құшақтамақ болған қолдары ауа қармап бос қалды. Бейсен әлі еңіреп тұр. Дауысында өксік басым. Кімсің деген нес? Көрмей тұрсың ба? Бейсенмін ғой. Кеше кешкісін пешті тазаламақ болып ішке кірген едім, біреу сыртымнан пештің есігін жауып кетті деді. Шыңғыс болса, мүмкін емес деді Бейсеннен көз алмаған күйі. Сен Бейсен емессің. Бейсен алғашында Шыңғыстың бұл қылығына не дерін білмеді. Күнде бірге жұмыс істейтін досының өзін танымаған нес, есіне әлдене түсті. Жүгіріп барып айнаға қарады. Жоқ. Мынадай түрмен мынадай ағарған шашты өзінікі деп қалай айта алады? Бүрісіп қалған қолдарын солып кеткен жүзімен әппақ болып қуарып кеткен шаштарына апара берді. Бір түнде қалай қартайып кеткен, өкірген күйі бетін басты. Айнаға қайтып қарауға жүрегі дауаламады. Өйткені түрі кісі шошырлық еді. Мәліметтер өсиет әңгімелер атты кітапшадан алынды. Дыбыстаған Аспандияр Нұрмұхаммед.